Құрметті көрермендер, біз дәл қазір Қазығұрт тауының ең биік шыңы Кеме қалған шыңдамыз. Бұл шыңның биіктігі 1768 метр теңіз деңгейінен. Аңыз деректері бойынша мұнда Нұх пайғамбардың топан су кезінде Нұх пайғамбардың кемесі тоқтаған деп айтылады. Кеме мынау шыңды екіге бөліп тұр. Кеменің орны осы жер деп айтылады. Мына жартас пен мына жартастың ортасына кептеліп тұрып қалған екен деседі. Осы кеме қалған шыңында барша тіршілік иесі осы таудан басталады деген аңыз бар. Бүгін осы туристік жорық аясында осы шыңға көтеріліп, шыңды бағындырып жатқан жағдайымыз бар. Мынау бұлттың астында, бұлт төменде қалып кеткен. Бұлттың астында Шымкент қаласы төменде қалып кеткен.